Саламатсызбы? Agar siz bizning kanalga жаңадан bo'lsangiz, жазылыңыз, like basуны unutmang. Like басқанларда Alloh rozi bo'lsin. Кеше Назарбаевтың жиені болып табылатын сотталған Қайрат Сатыбалды тергеуде және түрмеде отырғанда оңтүстік Астананың орталығындағы DoubleTree by Hilton Алматы қонақ үйін сатып алғаны белгілі болды. Бүгін сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет сол қонақ үйдің мемлекет меншігіне өтетінін хабарлады. Сатыбалдыда келтірілген шығынды өтеу үшін бизнес орталықтары, әкімшілік ғимараттар, коммерциялық үй-жайлар, үйлер, пәтерлер, аяқталмаған құрылыстар, жер телімдері, эксклюзивті зергерлік бұйымдар, сәнді көліктер мен ақша мемлекет меншігіне өткізілуде. Олардың қатарында қосағаш бар. 2021 жылдың қарашасында тұрған Hilton Алматы қонақ үйін Сатыбалдыға қатысы бар кәсіпорын сатып алған делінген министрлік хабарламасында. Антикор қазіргі уақытта бұл нысанды мемлекет меншігіне беру рәсімі аяқталып жатқанын атап өтеді. Еске сала кетейік, 2022 жылдың 26 қыркүйегінде Қайрат Сатыбалды 6 жылға бас бостандығынан айыру жазасын орташа тәртіптегі түзеу мекемесінде өтеуге сотталған болатын.